қатты тұрмыстық қалдық жиналатын алаңда қоқыстың осылайша қордалануына тұрғындар кінәлі. Әкімдіктегілердің айтуынша, осындағы құтыларға тұрғындар құрылыс қалдықтарын тастайды. Нәтижесінде контейнер істен шығып, қоқыс қордаланады. Көпшіліктің бұл әрекетін тұрғындардың өздері мойындап отыр, бірақ қолдан келер шара жоқ дейді. Вот эту помойку. Айналаны көрсеңіз, көңіл құлазы. Тұрғындар қоқыс тастауға жас балаларын жібереді. Ал олар қоқысты кез келген жерге шашып кетеді. Мен айта-айта шаршадым. Басшылар қатаң шара көрсе дейін. Шыдамның да шегі бар. Бүгін аудан әкімдігінің мамандары тұрғындарға түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Және алдағы уақытта әкімшілік құқық бұзу кодексінің 505-ші бабы бойынша 20 айлық есептік көрсеткіш айып салынатындығын ескертті. Абай ауданда 120 қоқыс алаңшасында 400-ден астам қоқыс құтылары бар. Мы корпустар, өнке құрылыс қалдықтары, пәтерлерінің жөнді жұмыстарын жүргізген күрделі жөнді, соны әкеп осы жерге тастаған. Сондықтан біз бірінші кезекте біргелік тазалап береміз барлығын. Қазір барлық есіктерге, подъездердің барлығыне біз хабарландыру ілеміз. Келесі жолы тек айыппұл саламыз. Биылғы жылы аудан әкімдігі қосымша 300 жаңа контейнер алған, тозығы жеткен құтылар кезегімен алмастырылады. Және бұзылғандары жөнделеді. Ал бүгінгі тазалық шарасына екі мекеменің 5 техникасы мен 50-ге тарта жұмысшылары жұмылдырылды. Нұрлан Күдерұлы, Ерлан Бексаидов, Абзал Турабеков, Отыра телеарнасының жаңалықтарын айтады.